Туғаннан есту мүмкіндігі шектелген балаларды кім қорғайды? Бүгінде Қазақстанда 3000 балада микротия және атрезия патологиясы бар. Бұл дегеніміз өмірге құлақсыз келген бөбектер, алайда бұл балаларға елде мүгедектік берілмейді. Қазына қаржысынан ота жасауға да рұқсат жоқ. Бір сөзбен айтқанда, туғаннан есту мүмкіндігі шектелген балалар мемлекет қолдауынан қалыс қалып отыр деп дабыл қақты мәжіліс депутаты Нартай Сәрсенғалиев. Ол үкімет басшысының орынбасары Тамара Дүйсенова мен Қазақстан халқына қорының басшысы Болат Жәмішевке депутаттық сауал жолдап, микротия және атрезия патологиясын шалдығып, бір құлақсыз туған балаларға да мүгедектік беруді. Қазақстан халқына қоры арқылы аталған дертті емдеу үшін балалардың ақышқа барып ем алуын қамтамасыз етуді талап етті. Осылайша өмірге бір құлақсыз келіп, есту мүмкіндігі шектеліп отырған бөбектер мемлекет назарынан тыс қалған. Депутат үкіметті 3000 баланың тағдырына құлақ асуға шақырды. Құлақсыз туылып, қоғамнан қағажу көріп, тәрбиесіз, тәртіпсіз қатарластарының мазағына тап болып, төрт қабырғаға өз еркімен қамалған микротия және атрезия диагнозы қойылған балаларды билік қамқорына алмай отыр, дейді мәжілісмен. Шарасыз үнді қолында қаржысы, білегінде билігі бар үкімет естіді ме? Естісе неге өмірге естімей келген балалардың ертеңіне ен жарғарай? Себебі аталған дертке шалдығып бір құлағы жоқ болып дүниесін ашқан сәбилер мүгедек көп танылмайды екен біздің елде. Қазақстанда жәрдемақы алу үшін, мүгедек көп танылу үшін екі құлағында болмау керек екен. Микротия және атрезия патологиясының емі бар. Құлақтың ішіне ота жасап, есту каналдарын ашып, сыртына табиғи құлаққа ұқсас қалып орнатып береді екен. Бірақ ол тек ақышта жасалатын ота. Бір құлаққа жасалатын операцияның құны 105200 долларды құрайды, дейді депутат. Бір ай уақытталатын реабилитация, барып келу жолы, жатын орны, тамағы бөлек шығын. Естімейтін баласына ем алғысы келген ата-аналар үкіметке жүгінгенімен қолдау таппаған. Себебі микротия және атрезия патологиясы бар балалар бюджет қаражаты есебінен шетелге емделуге жіберілетін балалар санатына жатпайды. Және медициналық көмек сапасының мониторинг департаментінің мұқтаж пациенттер тізіміне де енгізілмейді екен. Осылайша денсаулық сақтау министрі тілген қолдау таппай шырылдаған ата-аналар олигархтардың қаржысы құйылып жатқан Қазақстан халқына қорына жүгінсе, ол жақтан да қол ұшын созған жан болмапты. Шырылдаған ата-аналар ақырында Қазақстан халқына қорына барыпты, бірақ қорда оларды қор қылып қайтарған. Қазақстан халқына қорына барған ата-аналарға олар бізде бұл мақсатқа ақша қарастырылмаған деген суық суыт жауап берген. Қазақстанда аталған дертті емдейтін маман жоқ. Әйтпесе естімейтін баласының жанайқайын билікте естірте алмай жүрген атана Америкасып қайтсын. Бұл тек ресми тіркелген 3000-нан астам баланың әке анасының жанайқайы. Науқас ретінде тіркелмегендері тіптен көп делінеді. Мәжіліс депутаты үкіметке жолдаған сауалында микротия және атрезия патологиясына шалдығып, бір құлақсыз туылған балаларға да мүгедектік берілуді. Қазақстан халқына қор арқылы аталған дертті емдеу үшін балалардың ақышқа баруын қамтамасыз етіп, қаржы бөлуді талап етті. Сондай-ақ елде мұндай науқастарды емдейтін маман жоқ болғандықтан, білікті дәрігерлерді ақышқа оқуға жедел жіберуді де сұрады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.